Бүгін мұсылман қауымы мың айдан қадірлі қадір түтін күтеді. Қасиетті болуының мәні Құранның түсуі. Бұл түні намаз бен Құран оқудың сауабы мол. Жұртшылық осы түннің мән маңызын біле ме? Мешіттерде құлшылық етудің тәртібі қандай? Қадір түніне әзірлік жайында Диана Қадыр әңгімелейді. Күллі мұсылман бүгінгі түнді құлшылықпен өткізген ләзім. Еліміздің барлық мешіттерінде уағыздар айтылып, жамағаттың мың айдан қадірлі түнді тілек-тілеп өткізуіне себепкер болмақ. Қадір сөзі араб тіліне аударғанда тағдыр деген мағынаны білдіреді. Бұл түнде жасалған ғибадат 83 жыл құлшылық еткенмен тең. Дастарханымызды жайып, тағамға толтырып, біріншіден жаңа Құран бағыштаймыз. Бүгінгі болатын қадір түнін біз жанұямызбен осы мешітке келіп жоспарлағанбыз, тілегімізді айтып сөйтіп өткіземіз мүмкіндігінше. Негізі ер адамға да әйел кісіге де осы мешітке міндетті түрде мешітке барып қадір түнін өткізу керек деген ондай талап жоқ. Бұл енді қосымша ғибадат, мұстахаб. Ертеңгі жұмысы бүгінгі қадір түнінде ұйықтамай ояу өткізгеннен де сәл маңызды сондай бір іс-шаралар болуы мүмкін. Мына ондай кездерде ол адам күнәһар болмайды. Әйел кісінің түнде мешітке баруы жайында шариғатымыз барынша ол кісілердің үйде отырғанын абзал көреді. Бұл түні мұсылмандардың ізгі әрекетін жарыса жазатын періштелер көктен ағылады. Алла әмірімен жер бетіне өлім періштесі Жәбірейіл түседі. Таң атқанша жұлдыздардың ағып түсуіне тыйым салынады. Ал шайтандарға күнмен бірге жарыса шығуларына рұқсат етілмейді. Бұл түннің тағы бір белгісі түн суық яки ыстық емес, жайлы болады. Қадір түнде бір жасалатын бір құлшылық көптеп намаз оқу дейді. Бұл енді мешіттерде арнайы тарауих намаздары оқылып, ал енді үйде болған жағдайда бізде сол тарауих намазын шалқаулықпен емес, мейлінше сондай бір іштіқаттылықпен, руханиятпен сол көптеп 20 ракаға тарауих намазымыз бар, одан кейін құптан намазымыз бар, одан кейін сол адам өмірінде оқылатын бір рет сол құлшылық нәпіл тәсбих намазы бар. Сондай намаздарды оқып, Құран дұға сүрелерімізді айтып, үй ішімен бірге отырып орындау бұл үлкен сауапты әрі мәнді іс. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бастауымен жарамазан жырын айту эстафетасын өңірлер жалғап әкетті. Ел ішінде жарапазан аталып кеткен бұл сөздің шығу төркіні жарамазан, рамазанның келуі дегенді білдіреді екен. Ұлттық дәстүрді ұлықтауда әсіресе Қарағанды облысы белсенді. Ондағы жарамазаншылар қара домбыраға үндескен ораза жырын қыран, бүркіт, құмайтазымен саябақтарда да ірі сауда үйлерінде де көрсетіп жүр. Мешіттен имамдар хабарласып, сіздерден өтініш осы бір жарапазан айтып берсеңіздер деп өтініш қылды. Содан кейін осы өнерде жүрген достарымыз бірігіп ақылдасып, алла разылығы үшін деген ниетпен біз алғаш жарапазанды айтуды бастадық. Бір пайда табу мақсатында емес, дінді дәріптеу, жақсылық тілеу мақсатында жарапазан айын айтып жүрміз көпшілік жерге. Бүгін кешке елордадағы мешіттерде ауызашар беріліп, тарауих намазы оқылады. Таң намазына дейін сәресі беріледі. Ораза айт мерекесі 21 сәуірде атап өтіледі. Соған дейін мұсылман қауымы пітір садақасын бергені ләзім. Диана Қадыр, Дәуренбек Бағдаулетұлы, Мұхаммед Али Тілдабаев, хабар.